Барлықтарыңызға сәлем. Мен Қуанбек Ақниет, Бекенбаев атындағы орта мектеп гимназиясының 10-шы сынып оқушысы және де мектеп президенті. Бүгін ұстаздарымыздан мамандық кеше, бүгін, ертең тақырыбында сұхбат алатын боламын. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Сәлеметсіз бе? Өзіңізді таныстырып өтсеңіз? Мен Ыдырышбаева Расхан Қажкенова. Мен математика, физика, информатика мамандығы бойынша мұғаліммін. Бірақ математика, физика пәнінен беріп келе жатырмын. Еңбек өтілім 30 жылдан артты. Валиева Гүлсім Олдашқызы, осы Бекенбаев атындағы орта мектеп гимназиясының тарих пәні мұғаліммін. Мұғалім болғаныма 20 жылдан аса уақыт өтті. Өз мамандығымды жақсы көріп, жұмыс істегелі жарты ғасыр уақыт өтті деп айтамын. Сәлеметсіз бе? Меня зовут Садыкова Зухра Гарифуллаевна. Я учитель художественного труда. Весна мне годы прибавляет. По гороскопу Овен я. Отец назвал меня звездою, а дедушка ласкал зарею. Бала кезіңізде кім болғыңыз келді? Кім болып армандадыңыз? Бала кезімнен осы мұғалімдікке бейім болдым. Өйткені мектептік іс-шараларға көп араластым. Жаңа мектеп кезінде пионер вожатый, ол кезде біздің кезімізде сондай жұмыстар көп болады мектепте. Сондай іс-шараларға көп араласқандықтан болар, пионер вожатый болып істедім. Содан мұғалімдікке бейім болдым, мұғалімдікті жақсы көрдім. Кішкентай кезімде әнші болуды армандадым, бірақ бізге ондай мүмкіндік болмады. Ол кезде әншілік мамандықты таңдау ұят нәрсе, әншілер дұрыс адамдар деп есептемеді. Сондықтан мен әншілікке бара алмадым. Өкінішке орай, әрине даусыңыз өте күшті. Бала кезіңізде кім болғыңыз келді? Но ввиду того, что я в детстве была очень подвижным ребенком, я занималась и гимнастикой, и для того, чтобы ярче раскрыть мои какие-то таланты, я была очень растянутая и подвижная такая, активная такая. Бабушка была моя балериной, выступала в труппе Гуляш Байситова, и меня отдали в балетную школу. Педагог мамандығын таңдадыңыз, яғни жүрек қалауы болды ма? Неге қарап таңдадыңыз педагог? Ол кезде енді тарих пәні мұғалімдері өте үлкен сұранысқа ие болды. Одан кейін тарих пәнін бітіргендердің басқару саласына баруға мүмкіндігі мол еді. Соны ойластыра келе менің ағам осы салаға баруымды қалады. Сондықтан тарих мамандығын таңдап түстім. Қазір қандай мамандықтар осы біздің кезімізде 21-ші ғасырда қандай мамандықтар сұранысқа ие деп ойлайсыз? Мен қазіргі 21-22, енді 30-ға дейін мұғалімдік мамандығы өте керекті мамандықтың бірі деп ойлаймын. Мектебіміздегі жақсы, беделді оқитын оқушылардың бәріне көбінесе осындай ұсыныстар тастап отырамын, мұғалім болса екен, өзіміздің мектебімізге қайта айналып келсе екен. Қазіргі таңда енді негізгі сұранысқа ие мынау жаратылыстану бағытындағы мамандықтар, оның ішінде программа жасау, программистер, айтишниктер дейді ғой. Онан кейін жаңа технологияны білетін мамандар қажет. Соның ішінде ерекше қазір айтайын деп отырғанымыз инженер мамандықтар жетіспейді бізде қазір. Осы технократтық мемлекетке айналу үшін бізге технологияны жақсы меңгерген мамандықтар қажет. К сожалению, өкінішке орай ол мамандықтарды игерген жастарымыз өте аз. Индустрия красоты, индустрия моды. Сейчас вы видите, что сейчас мастера, делающие маникюры, педикюры, всевозможные они сейчас наиболее востребованные, да? Дизайнеры, модной одежды, красивые вечерние платья, да? Вот они сейчас востребованы. Индустрия красоты, все те, кто работает в индустрии красоты, они наиболее востребованные. Мамандықты неге қарап таңдаған дұрыс деп ойлайсыз? Мамандықты енді мен ойлаймын, баланың өзі қай неге қарай бейім, соған қарай мамандықты таңдау керек деп ойлаймын. Мысалы, гуманитарлық жақ болса, гуманитарлық жақтарға мысалы, ал жаңағы жаратылыстану математика жақта болса, сонда инженерлік, технолог деген сияқты, математик, яғни бұл пәндер жаратылыстану және математикаға байланысты. Яғни баланың жүрегі неге тартады, соған қарай бейімделу керек. Рахмет сізге сұхбатыңызға. Нужно выбирать, наверное, какой-то интуицией, что ли. По зову сердца, по какой-то Мамандық таңдау бұл өте қиын мәселе, жалпы. Мысалы, жасөспірім бала өздігінен мамандық таңдай алуда қиналады. Ол үшін ең бірінші ата-ананың көмегі керек. Жалпы ең бірінші мамандық таңдаудағы мәселе өзіңнің сол мамандыққа деген икемділігіңді білу керек. Яғни әр адам өзінің қай салаға икемділігі бар екенін анықтаса, сонда ол сол мамандықты игере алады деген сөз. Екінші, сол мамандықты жан-жақты білу керек, жақсы көре білу керек. Сонда ғана мамандықтың нағыз иесі боласың. Мен сізбен толықтай келісемін. Сұхбатыңызға рахмет.
Ұстаздардың сұхбатынан түйген нәрсем, ол бала қай бағытқа бейім, сол бағытта әрі қарай оқып шыңдалса ғана, сонда ғана ол нақты маман иесі болып шығады.